Ағымдағы жыл соңына дейін Екібастұз өңірінде 3 медициналық мекемен құрылса аяқталады деп күтілуде. Атап айтар болсақ, 1 медициналық пункт Әлкей Марғұлан атындағы ауылда, сондай ақ құрылшы мен Байет ауылындағы фельдшерлік акушерлік пункт. Бұл туралы арнайы брифингте қаламыздың нөмірін 3-ші емхана бас дәрігерінің орынбасары Фарида Қанашева мәлімдеді. Әлкей Марғұлан атындағы ауылда медициналық пункт өткен 2023 жылдың тамыздың 21 аяқталу тиіс еді. Бірақ мердігер ұйым «Градстрой» өз жұмысын уақытылы аяқтаған жоқ. Онда бүгінгі таңда жартылай түрде медициналық жабдық пен жиһаз әкелінді. Медициналық мекеменің ауласын абаттандыру жұмыстарын аяқтауға жет. Сонымен қатар мүмкіндігі шектеулі азаматтардың ғимаратқа қол жетімділігін қамтамасыз ету мен ғимараттың ішкі безендірілуі туралы мердігерге ескертулер жасалды. Сонда яқы медициналық ұйымның өкілі Байет пен құрылысшы ауылдарында болса, медициналық ғимараттардың құрылысы әлі басталмағанын хабарлады. Байет ауылында фельдшерлік акушерлік пункт құрылысына Қайрат ЭК серіктестігі мердігер ұйым ретінде тағайындалды. Техникалық қадағалауды Сәулет серіктестігі жүргізетін болады. Жұмыстар әлі басталған жоқ. Құрылысшы ауылына келер болсақ, жоба мемлекеттік сараптама сатысында тұр. Әзірге сараптаманың аяқталуын күтудеміз. Құрылысшы ауылында 100-ден аса халық тұрғанымен бұрын медициналық пункттің жеке ғимараты болмаған. Ауыл тұрғындары нөмір 3-ші емханада емделеді екен. Сондай ақ қала мамандары флюорография мен гинекология жабдықтары өзделген жылжымалы медициналық кешенмен ауылдық жерге жиі барып адамдарды тексеріп тұрады. Осылайша биыл нөмір 3-ші емхананың дәрігерлері Екібастұз өңірінің барлық ауылдарына барғанын хабарлады Фарида Қанашева.